Алматы облысының Райымбек ауданына 3 жыл бұрын Голландиядан картоптың санты және агрия сияқты жаңа тұқымдары әкелініп егілгенет. Нарынқол өңіріндегі барлық шаруа қожалықтары қазір осы тұқымды өсіріп, көбейту жұмыстарымен айналысып жатыр. Болашақта жаңа сұрыпқа деген сұраныс артса, біз оны еліміздің өзге өңірлеріндегі шаруашылықтарға таратуға әзірміз. Өйткені бұл дақылды өсіретін жерді жиі ауыстырған сайын өнімділік өте жоғары болады, дейді Райымбек ауданының картоп өсірушілері. Ардақ Айбар әңгімелесін. Райымбек ауданындағы бұл шаруа қожалығының Голландиядан әкелінген картоп тұқымын өсірумен айналысқанына 2 жыл болды. Олар өткен жылы әр гектардан орта есеппен 40 тоннадан өнім алған. Бұл өте жоғары көрсеткіш. Ал биыл қоймаға 1000 тоннадай картоп жиналған. Қазір соның 400 тоннасын саудалап үлгерді. Жергілікті шаруалар картоптың әр қабын 4000 теңгеден сатып жатыр. Алынған өнім негізінен облыс аумағы мен ірі мегаполис Алматы қаласының нарығына шығарылады. Жаңа репродукция алынды, элита, супер элита алынды, агрияда алынды. Екеуде жақсы нәтиже берді, екеуінде де жаман емес. Қазір 100%-ға уже осы районға таралды деп айтуға болады. Барлық агородқа шейін бәрінде жаңа тұқым бар деуге болады. Қызыл картошка, қызыл көп ұзақ пісетін, мына тез піседі, езілмейді, өнімге дәмді. Әр адам өзінің қимылдауына байланысты. Мысалы, сеткісі 100 теңгеден күніне тереміз, 60-70 не аламыз, сен күніне 6000 болады күнде. Райымбек ауданы бойынша биыл 6044 гектар алқапқа картоп өсірілді. Соның 5000 гектарға жуығы шаруа қожалықтарында болса, қалғаны үй шаруашылығында. 2018 жылы 218 тонна Голландиядан тұқым келген, Санте агрия тұқымдары. Сол тұқымдарды бірінші жылы 70 гектарға егіліп, 70 гектардан 16 мың тонна тұқым алынып, ол 2020 жылы 3 мың гектарға себілді. Биыл енді әр гектарынан 215 центнерден өнім алынып отырмыз. Сол тұқымды биылғы жылы тағы да көбейтіп, осы картоп тұқымын жақсарту мақсатында жұмыс істейміз. Аудандағы ірі шаруа қожалықтары Голландиядан әкелінген тұқымды еліміздің өзге өңірлеріне шығаруға әзір, бірақ тұқымдық картопқа деген сұраныс көктем мезгілінде артады. Еліміз бойынша биыл 200 мың гектарға жуық алқапқа картоп егіліп, әр гектарынан орта есеппен 204,7 центнерден өнім алынды. Жалпы көлемі 3 миллион 943 мың тоннадай картоп жиналды. Бұл ішкі нарықты қамтамасыз етуге жеткілікті. Қазақстан өткен жылы көршілдерге 300 мың тоннадай картоп экспорттады, дейді еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігіндегілер. Экспорт көлемін ұлғайту үшін әрине ең алдымен тұқым жаңартылып, өндіріске озық технологиялар енгізілуі қажет. Ұлттық экономика министрлігінің статистика жөніндегі комитетінің мәліметінше, биыл картоптың әр келісіне 104 теңгеден баға белгіленген. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, хабар, Алматы облысынан.